иә, алға артқа деген мәселеде көп адам шатасады. Тіпті мына қарсылардың өздері кейбір жағдайда алға дегенді артқа, артқа дегенді алға деп айтып жүр. Енді сондықтан бұл мәселе ғылымның денсаулық саласына, соның ішінде балалардың денсаулығына қатысты мәселе болғаннан кейін ғылыми дәлелдерге, зерттеулер нәтижелеріне жүгініп шешілу керек. Мысалға, біз жаңа айтып жатырмыз ғой, халықтан сұрау керек деп жатыр. Мысалға, вакцинацияны біз халықтан сұраймыз ба? Я болмаса бір ауруды операциямен емдейміз бе, дәрі-дәрмекпен емдейміз бе деген нәрсені халықтан сұрауымыз керек пе? Я болмаса мынау екпені, мысалы укол салғанды жамбасқа береміз бе, әлде тамырға саламыз ба деген нәрсені, қандай екпе саламыз деген нәрсені халықтан сауалнамамен сұраймыз ба мысалға? Өйткені таблет ішу оңай, ауырмайды, уколы ауырады мысалға. Ол ғылыми медициналық негіздерге жүгініп шешіледі. Сондықтан бұл да сонда қоршаған ортаның проблемасы. Қоршаған ортамыз тек қана біздің табиғатымыз, суымыз, ауамыз емес, мына әлеуметтік уақыттың өзі сол қоршаған ортаның проблемасы. Сондықтан бұл тек қана ғылыми негізге жүгініп шешілу керек. Ал жаңағы сіз айтып кеткен Қытай мемлекеті бірыңғай Пекин уақыты UTC+8 қолданғанмен Шинжаң мен Тибетте ресми емес өзінің жергілікті уақыты қолданады. Яғни Қытайды толық әр өңірі өзінің белгілі уақытымен өмір сүреді. Жергілікті уақытымен өмір сүріп жатып айтуға болады. Мысалға, Шинжаңда Пекин уақытымен 10-да жұмысқа барады. Бірақ олардың жергілікті уақытымен ол әлі 8. Пекинде 8-де барып жатса, бұлар 2 сағаттан кейін сағат 10-да Пекин уақытымен барады. Менің ойымша, мысалы, ондай өзгерістердің қажеті жоқ. Ана 1 сағат деген жаңа азаматтар айтып жатыр ғой, ұйқымыз қанбай жүр, ұйқымыз кетті. Сағат 3-те жарық шығады деп. Бірақ қараңызшы, бұрынғы уақытпен сағат 4-те жарық күн артып жарық бол. Бәрібір енді сол бір сағат не шешеді бізге? Біз солай өмір сүрдік қой. Әр жаз бойы бізде ерте таң ататыны біз білеміз. Ол өз табиғи сондай құбылыс. Сол бір сағат жұртқа бір кәдімгі үлкен түсе не болды ма? Жоқ. Сондықтан ойлау керек. Мына бір сағатқа жұмыс уақытын көшіру болады. Ол тағы да жаңа айтып кеткендей ол транспорт жүйесіне қатысты болмайды. Транспорт жүйесі бірыңғай кестемен жұмыс істейді. Логистикалық бүкіл жүйе бірыңғай уақытпен жұмыс істейді. Тек қана мына оқу орындар мен мемлекеттік қызмет жұмысын өзгерте алады бір сағатқа. Ал енді қалған бизнес өкілдері олар өздері шешсін. Оларға қалай қолайлы, солай жұмыс істеу керек деп ойлаймын.